Бүгін еліміздің оңтүстік өңірлерінде жаппай жарық сөнді. Күндіз солтүстік оңтүстік транзиті түскен жүктемеге шыдамай істен шықты. Салдарынан елдің оңтүстік аймағы мен көрші мемлекеттерде электр қуатынсыз қалды. Қазір ұлттық электр желілерінің жұмысы қалыпқа келтіріліп жатыр. Бүгін сағат 12 шамасында Алматының бірқатар бөлігінде жарық өшіп қалды. Қаланың жылу энерго кешені компанияларының ресми өкілі Ян Гириннің хабарлауынша абоненттердің 70%-ке жуығы электр энергиясынсыз қалған. Соның кесірінен қала көшелерінде бағдаршамдар жұмыс істемей, жолдарда кептеліс пайда болды. Троллейбустарда тоқтап қалды. Кей тұрғындар үйлерінде ыстық және суық су тоқтап қалғанын хабарлады. Ал метро мен ауруханалар қалыпты жағдайда жұмыс істеген. Өйткені олар автономды генераторлармен жабдықталған. Қала әкімдігінің хабарлауынша жарық Кигок желісінің бойында сөнген, себебі ондағы кернеу төмендеп кеткен. Сондықтан Алатау жарық компаниясы қосалқы станциялардағы автоматты басқару жүйесін іске қосса. Ал сағат 16:10-да жүйелік оператор тұтынушыларды толығымен электр жүйесіне қосу жұмысын аяқтады. Өзбекстанның Сырдария газ электр станциясында болған авариялық жағдайдан кейін бірден 4 блогы жұмыстан шықты. Осыған байланысты Қазақстанның энергия жүйесіне 1000 мегаваттық авариялық жүктеме болды. Соның салдарынан Алматы қаласы, Алматы облысы, Жамбыл, Қызылорда және Түркістан облыстарында 2000 мегаваттқа дейін электр энергиясының көшуіне әкеліп соқты. Түркістан облысында Мақтарал мен Жетісай аудандарынан басқа барлық аудан қалаларға жарық берілді. Облыстық энергетика басқармасы мамандарының айтуынша, аталған қос аудан электр энергиясын көшу Өзбекстан Республикасынан алады. Сондықтан қазір бұл аудандарға да жарық беру бойынша жұмыстар жүргізілуде. Айта кетейік, бүгін түске таяу Кигок акционерлік қоғамының электр желілерінде технологиялық ақаулар болып, Түркістан облысындағы барлық аудандар жарықсыз қалған болатын. Соның салдарынан 410 мыңнан аса жеке және 20 мыңға жуық заңды тұлғалар электр қуатынсыз қалды. Осы жарық транзит жауапкершілігі шектеулі серіктестігі осы Мақтарал Жетісай аудандарын электр жарығына қосу бойынша жұмыстар жүргізуде. Электр жарығы берілу күтілуде. Шымкент шаһарына да жарық беріле бастады. Күндіз бүкіл қала аумағында электр қуаты үзілген еді. Көше бағдаршамдары істен шығып, ұзын-сонар көлік кептелісі пайда болған. Ал тұрғындар интернет желісінде пайдалана алмай қалды. Әкімшілік аталған жағдайға байланысты түсініктеме берген жоқ, тек қаланы электр қуатымен қамтамасыз ететін Кигок компания желісінде апат болғанын жеткізді. Дариға Ташанова және арнамыздың аймақтардағы тілшілері хабар 24.